Сәлемсіз достар, менің есімім Амир, хан бұл Имеш-Мимеш подкастының үшінші шығарылышы. Сәлем достар, менің есімім Марат, мен бұл Имеш-Мимеш подкастында Әмірнің коллегасы хам досты. Әй, сәлем, Марат. Бүгін біне менің татар музыкасы турында сөйлесем келем. Сен нешек қарайсың оны? Әйе, бұл менің шәбек қызықлы тема. Бұл темаға көп мүгіне сөйлесілер болса да, болмаса да, күл бар-бар әніндедер яңа өзіншәліклі сыйфатлар табып, нешіктер сөйлесірге бұла қар уақытты. Әйе, нақ шолай. Марат, мен сараудан башылайым, сен татар музыкасын тыңлайсың ма? Тыңласаң, нендей музыкасын, хам еш тыңлайсың ма, юқ ма? Мен дұрсың айткенде, татар музыкасын бек еш тыңламымдыр да. Әмі тыңласам да енді өзіме ұшаған келер, менім тігі нендейдер сайлап алынған түрлері гіне, анда башқарышылар ғана йоқ. Менім хар бір түрлі башқарышыдан да, деп айтсаң бұл енді, нендейдер бірер я екшер болса да жырлары, ұшаған жырлары бар. Әмі көбісінше, мені қазіргі моментта енді мендері яңа буын жыршыларын тыңларға тұршамдыр деп әйтемесің. Шулары көбірек үші. Шынки тігі аранжировкаларын сыйфатлары да екіншірек кібік, аннары башқарулар да қызықларақ кібік шынды. Шынки тігі әліккігірек келген ғоди аранжировкалар, тігі синтезаторлар 80-ші иыларда келіп шыққан синтезаторлардан шыққан аранжировкалар кібік болған жырлар енді олар нешіктір ғадирек деп айтып мысың, ғадирек те түгел. Mass production деп аталады енді тіге. Батокқа қойылған нелер кебек бірсі-бірсін ашаған шындайрак кебек тұйыладыр емеңа. Әйе, әйе, әйе. Білмейм, өзіңнің нендей фикірлер ол тұрды? Менің де нақ шындай фикірлер, дұрысын айтқанда мен шул тұрында әсерлесім келеді бүгін, мен шул нақ шул проблема тұрында, ол проблема түгел де, енді мен шындай хәл демек. Татар музыканың бүгінгі күнге неге хәлде болғаны. Мен де сенің бен келешем, яңа буын шулай біраз мұстақил болған артистлар. Менімше аранжировкалары қызығырақ, недір качественныйырақ, мені тігі потокқа қойылған эстрада деп айтылған, телевизорда, яйса радиода іштілген жерлар, олар нешіләптір мені мені бір жеретіп сезілі, демек, оларының бір-бірісінен ойырмалары бік сезілмей, деп айтып да болады. Ол менімше әлі тағын, менім шақсан бұл яңа буын жыршыларын тыңлау көбірек, менімше тыңлау мүмкіншіліклерінен де тұрадыр. Шынки мені оңламыша әлігі моменттағы эстрады жыршылары көбісін шайынды шул Татарстанда, нынды радиоларда, хам телевизиінде мүнатылалардыр көбік тұйламена. Әмі мен аларыны қорамаға шынды, мен ауыл жырлар келіп жетме. Мен аны Россияға қойтқанда дайынды Татарстанға. Уақыт-уақыттығы телевизордан көріп аласың, кімнер бұ, нәрсе турында жырлар бұ, қоян шыққан кішілер бұ. Мен шылайрақ деп қарап отырам енді. Өзімше қазіргі татар эстрадасы білен бек тоныш түгіл деп тәйтер едім. Әмі екінші ай бір бар, көбісінше мен шул яңа жырларының дер татарша қызықлы жырларыны социал шертерлердегі достларда ананда кімнендер нендейдер рекомендацияларынан қарап шының білен яңа жырларыны үйреніп барам деп етірейм. Әйе, демек сен қолыңды пульста тұтасың, емі? Пульста тұтам, хәм қазіргі татар эстрадасын бек яқшы білмейм деп айтуым енді. Әйе, аланым. Мен де айткенімше қазіргі мені яңа буын жыршыларын тыңдаймын біраз татар эстрадасында. Тағын мен, мәселен, татар халық жырларын жаратам. Ләкин мені біз аңлаған татар халық жырлары түгел, мені сен бәлкі 20-ге қадар татар халық жырларын айтай аларсың, шылай бет? Мені аңда көбәлек, алмағашыларым, шындай нәрселер. Әйе, әйе. Баян білен ойналған, мені шындай жүр, бізімше қар татар кіші айрушы ауылларда яшаген кіші ондай жырларды біле. Хәтті яттан да біле жырлап да бала. Жырлап көрсетейін мұсың? Йоқ. Өзің қар үшін керек түгіл. Әмеңа мені қызық, мәселен, баян хәм ғымымен мені гармун, тальян гармун, ол бит татарлардың бұрынғы ойын құралы түгіл. Мен ашындай тема мені бік қызықсындырам. Мен көптен еді оның тұрында оқи едім. Біздің бұрынғы ойын құралырбыз, ол мұнда кыл-кубыз мәселен, еме, ол шындай скрипка. Екі қылы скрипка. Ол екі қылы скрипка мұнай шындай? Әйе, кыл-кубыз әйе. Ол бет менің көрген бар, шындай ойын құралы бар қытайларда. Әйе.
Нешек аталайлы ол? Қытайларда ол эрху деп атала. Эрху, айе. Мен ол бик қоты ұшады ол, ойын қырал шының кібік түгіл дейсен алайсай ма? Шының кібік түгіл, екен ұқшаш. Қалқубыз ол монголларының Моринхур ойын қыралына бик ұқшаған. Эрхудан бір айырмасы бар, ол қалларының позициясы. Демек, қалларында параллельный, яйса вертикаль, яйса горизонталь рәуіште орнаштырылған. Мына монголларның Моринхур нәқ мына кыл-кубыз кебек хәтта иштеләде. Һәм без әле аның турында сөйләшербез соңрак, шул монгол музыкасы турында. Ләкин мен гомумән мине кызыктырган сорау ул безнең кыл-кубыз музыкасы кая югалган хәзер. Хәзер безнең эстрадада яки хәтта мине этнографлар халык музыкасын өйрәнгән кешеләр, галимнәр хәтта алар да белмиләр, таба алмыйлар мине борынғы татарларының күйлерін, қыл-кубызда ойналған күйлерін. Қазір мына бір кішкенегіне ішлер бара, бір неше ғалим, татар тарихшылар, әлігіне башладылар, мына шул теманы нешектір ақтарарға. Ауыл не, қыл-кубыз ол қайсы ғасырларда болған соң, ол қашанға қадар нешек? Ол борынғы ойын құралы. Білмейм қайдан башлаған ол, бәлкі 6-шы, 9-шы ғасырда, ләкін ол 19-шы ғасырға қадар татарларының ең мөхим һәм ең популяр ойын құралы болған еді. Қыл-кубыз, хәтта мәсәлән Пушкин танылған шағыр, язған еді шундай шиғыр, «Матушка, приведи мне татарина со скрипкою, мордвина с волынкою». Демек, орыслар, татарларының музыкасы қыл-кубыз бірін бәйлі болған еді, ассоциироваться еді. А мордва ол волынкалар бірін ассоциироваться еді. Бу, демек, Пушкин яшаген уақыт, ол 19-шы ғасырдың бірінші үлішін болған еді. Ондан соң, нешектер мені ауылларға, яйсам, ғымымен татар жәмғиетіне шул ғармун кірді, тальян ғармун. Тальян ол итальян деген сізден келіп шықты. Демек, Италиядан дұр келгендір, білмейм. Аны менімше әлі тағы не, ол қоян келіп шыққан деп айтар, білмеймін дұрыстыр ма, жоқтыр ма, менің ештігенім. Ол тігі соғыс уақытынан соң тігі Европадан мұндай нешіктер келіп кірген деп шындай рақ фикірлерді ешкен кебік болды менім. Мен білмеймін дұрыстыр ма, жоқтыр ма. Дұрыс айта алмаймын, қайсылар соғыстан соң. Тігі бүтін дүния соғыстарынан бірсінен соң енді. Шулайдыр, әйе. Шенке мені 20-ші ғасырда енді татар ауылларда шол гармоннар, тальян гармоннар нық еттіріп бірінші орын алды. Ең популяр ойын құралы. Шол қадар популяр болған еді. Хәтті бүтін қыл-кубызлар ғади ғына юалдылар. Қазір қатты, мәселен, ауылларда теге іске үйлерді әзіләсәң, әбейлер, бабалар білін сейләшсәң, олар иске тальян гармоннар табып шығарлар, әне базлардан, әлін кілетлерден, мәселен, қыл-кубыз қазір жоқ деп айтып болы. Ауылларда да табы болмай. Музейларға барып, анда шол иске рәсімдерді табып, қазір біздің ұсталар, татар ұсталары, неке, восстанавливать етелер енді мұнда рәсімдер бойынша шол қыл-кубыздың. Хәм қыл-кубыздан башқа бірнеше де тағын бірнеше ойын құралары бар. Думбыра әлбәтті. Емін, ол қызық, думбыра қалмады қазір ауаларда. Думбыра торында жырлар қалды. Алым қолға думбыра, кеттім орам бойына. Шолай бі? Яйса мен саз, мәселен. Син сазымына ойнадым, ол бік популяр татар жыр, қалым жыры. Әз саз нәрсе екенін, менімше татарларының көбісі білмей хәтті. Мен өзімді қатырламаймын нәрсе екенін. Саз ол думбыра кебек струнный шипковый инструмент. Ойын қаралы, думбыра білін бірнеше айырмалары бар, ол қалылар позициялары ойынша. Ләкін, ғымымен, менде шундай сұра. Қайда біздің бұрынғы музыка қоя кеткен ол? Нешіле біздің бар етек тальян гармон хәм сандуғашларым хәм албағашларым қалды? Яны білірге бек ауырдар енді менімше. Әй, әлбәтті. Мен қалса ол эволюция ол ойын құраларында барадыр. Бәлкі оңайсыз болғандар, бәлкі аны ол ойын қарауларын ясаушылары, шынды еттігі сәләтлікшілер юққа шығып, шының бүлін үзіліп қалғандар. Қызықлы болар еді, сөзді ек ол юғалған ойын құраларынан болған тігіндер жырларыны күйлеріні тыңлап қарары. Әйе. Бір қызық-қызық тәжірибе болар еді. Менімше мен тальян гармонның шынды кішілі яқылары нендей ол бік ындық етіп ештілі.
громко işte piştiler. Demek mesela sabahın tuylarda ya ise nedir başka bayramlarda ona oynasan onu bütün kişi işte. Skripka ol biraz şunday neşkere kadın tavışı. Ayrıca mı da büyüler için, büyüler ol bir şu, küp kişi jeli, mesela da kişi şaşırıp gele. Hem sen var şunday громки oyun kuralı gerektir. Bir versiya, benim versiya, bilmeyim. İkinci versiya sen aytkanın işe elbette ol iqtisadi bazar eme, demek supply предложение. Орыс дәүләтендә яшәп, орыс дәүләтләрдә дә ул гармон популяр булган. Әлбәттә татарлар менә кибеткә барып сатып алып алган уен коралларыдан аны сайлаулары бик зур булмагандыр минемчә. Гармоннан башка нәрсә булган инде, бәлки гитара булган. Белмим, кыл-кубызлар точно кибетләрдә сатылмадылар. Чөнки кыл-кубыз ул шундый Allah'ın şundu ayarım ustalar yasa gidiler. Garmon oluşun diye mass production bulgan idi demek. Fabrikadan mengden artık garmon kitere mesela Tataristan'a kitere bulaydı. Benim şey ne? Biz bu temaga ne? Tirentinerek zerek ekskurs yasap belki başka podcastta şu ömümen de bar temanı şuna bağışlap neciktir yaşarız oturuda. Eyi. Әмі бүгінгі подкастта біз ғымымен татар эстрады сұрында сияшмақ шегік біз шабет. Әй. Ғафу ет, мен, шынке бұл тема мені бек қызықызындара, мен қар вақыт теге кетем яққа, шол яққа енді. Мен өші ол тема кіріп кетсен, ол бір сезонлық подкастлар шап боладыр. Әлбәтті, әй, ол бек тирен, қатылауылы, қам бек қызық, бұл көбірек тарих енді эстрады түгел, әлбәтті. Әй. Яхшы, хазір мені, сен айтайын едің, сен яңа буын жыршыларыны, аларының ижатын көбірек тыңлайсың. Теге иске буынға қарағанда. Сен бірнеше кіші айтай аласың ба, мәселен? Еше бірнеше группа, бірнеше жыршы. Кім, мені, сендің ше кім ол яңа буын, кімнің шул яңа аранжировкалары қызық? Мен ағымын айтқанда, яме мюзик лейблындағы жырлаушыларының күйлері, аранжировкалары, башқарылышылары жырларының әнді. Анары тағынышылық Зүлфия Камалова. Ол кел нендер яңа альбомлар шығарып тұра. Мен соңғысы Йылдыз шығырларына язылған жырлар еді. Ансының бар жырларда ұшы деп әйтмәсем, әмі қойбірләрі не, нешіктір көңілге өтіп кіретіған болды. Көптен түгел ғана мына Ilusa Huzina, ул Ilmir Nizamov белән шундый кызыклы җыр чыгарганнар иде. Ул җырны тыңлаганда минем ни тиге әзрәк ассоциация килеп чыкты, ни белән 5-нче элемент дигән фильм бар иде бит. Я, әлбәттә. Шундагы тиге ни зәңгәр апа җырлый торган. Әзрәк кенә нишктер белмим, күңелле шулай шашлык параллель. Ага. Килеп туды. Анда Ilusa-ның тиге тавыш сәләте кеше булганлыктан ул төрле алымнар алып кызыклы итеп җырлый ул җырны. Мен ол жыр ұшады. Ғымын айтқанда, нендер яңалықлар енді. Шулық Элвин Грейнің да уфтанма жырын яңа түрліше жырлауы. Әмі мені бұл сұңғы аранжировкасы бейгі ұша өтмеді. Ол бір концерттан инструментал рәуіште электрогитары білен жырлаған нәрелер Исмаил білен бұғай. Шонсы бейгі ұшағаны, ансын бір үзігігіне барай қойадыр. Ғымын айтқанда, мен нендер яңаша ішленілген жырлар деп айтимысың. Қойшағындағылар яңаша ішленілген болса да, мәселен, өзгер жерлін алар бүтінісі ұша бітмеді деп айтарым. Қойбірлерін тігі ғоды іш, үліккігі ше тыңлысы келедір етігі, үліккігі стилді айынды. Ғымын айткенде айынды, не, мені жырларыны ұшатырға тігі бік өк ауыр түгіл. Мен тігі искушонный зрительдер мәлі, искушонный слушатель деп айтмасым өзімні. Әмі нендер яңалықларға бар бір тыңлап, нешіктер елешіп барам шылай деп айын. Мен де, демек, сен білін келешім, Yami Music Label, менімше ол мені саф хава солышы деп итіп сезілі, біздің эстрада арасында. Аларының бүтін артистларын мен таңылайым, хәм яратам. Айруша Мубай, хазіргі артистлардан ең яратқан бірсі. Хәм тағын мен істәрейдім Финляндия татарларындан Денис Бадридин, оның бүтін группалары. КГБ болған еді әлі группы, хәм қазіргі уақытта супер татар яңа группы бар, алар ікісі де мені бек ұшай, хәм тағын Башқарма болған еді шынды группы. Әйе, аларды, аларының музыкасы нешіләп түр. Менімше, аларды
мен ошондой мейнстрим татар музыкасынын мен ошол мейнстрим аларга йогунту жасамады, чөнки алар чет элде жашагандар һәм аларның ошондой влияние болмаган инде менимче. Аларның нишекте өз мен күреш, өз стиль болып татар жырларын яссаң, жырласаң, нишектер мен башкача иштеле. Һәм мен ошол стиль көбірек ши менимче. Ну, алардан бүтүнсө чет элде жашамайды инде. Айрыша Финляндия айтам, мына Башкарма һәм КГБ турында Денис Бадридин. Я аңладым. Алар менимше тиги для души диләр бит, күңел үшін, үзләре үшін көбірек менимше жаңылған жырлардыр инде ул. Аннары шул үзләренең бер төрле стильләре булгач, аларны шуның белән менимше тамашачылар яраталар да. Әйе. Менә әлбәттә хәзер менә киләсе тема безнең татар музыкасының гомумән проблемалары яисә лимитлары, ограничениеләре билгелеме? Без кичкенә генә халык, татар телен белгән кеше әз. Димәк, гомумән халык ара сценада татар музыкасы бик кичкенә, инглиз теле кебек, хәтта рус теле кебек дә чагыштырганда безнең өлеш базарының өлеше яисә сценаның өлеше бик кичкенә име. Ләкин гомумән дөньяда бар бит берничә менә шундый дәүләт яисә берничә милләт. Алар үзләре кичкенә булса да, ләкин аларның дөнья музыкасына йогынтысы бик нык. Һәм аларның музыка бик популяр. Менә иң беренче мисал миңа башыма килгән ул Ирландия. Демәк, Ирландиядә бар тик 4 миллион кеше генә яши. Хәтта, демәк, татарлардан да әзрәк. Ә барлыгы ничә Ирландия халкы дөньяда? Анысы күп. Минемчә, шул менә Ирландия музыканың популярлыгының шул бер сәбәбе, мәсәлән, Америкада гына Ирландия тамырлары булган кешеләрнең саны 45 миллион, яисә 50 миллионга якын, демәк, әйе, күп. Шоқты, әйе. Әйе, Англияда да күп кенә кеше Ирландия тамырларын. Әйе, кем соң ул Ирландия ларын инде төркемнәр ул кемнәрне күз алдыйсың сен шулай дип әйткәндә. Менә шул кичкенә генә дәүләт шундый йолдызларны YouTube мәсәлән, әлбәттә беләсеңдер, YouTube, Cranberries, Sinead O'Connor, Codalin, ул он берәсе нишевая группа инде ул. Бөтенесен белмим, әмма кайберләр беләмәде. Әйе, янсын беләмәде. Тиге зомбилар торна җырлый торган. Әйе. Менә ничек инде шул кадәр кичкенә генә дәүләт шактый шундый дөнья күләмендә йолдызларны чыгара да чыгара бара. Аларның музыкасы һәр вакыт актуаль. Һәм алар, әлбәттә, Ирландия халык музыкасы, халык җырлары, The Dubliners, теге башка җырлар, алар бик танылган. Авыл аларның минем аңлавымча бит гел Ирландия халык көйләре генә җырлары гына түгел, алар минемчә беренчедән күбесенчә инглизчә җырлар. Әйе, әлбәттә. Димәк, Америкада, Канадада, Англияда бөтен кеше аларны аңлый. Бәлки шуңа күрә аларның музыкасы шулкадәр популяр инде. Әйе, көйләрдән минем үземнең теге бик күп аларны тыңлаган юк, бик күп җырларын белмим. Көйләрдән менәм шул үзләренең Ирландия халкына гына хас булган диндер ноталар бармы соң анда дигәндәй. Әйе, джигалар, тегене мелодия көйләре. Без әйтәбез, сөйләшәбез хәзер халык музыкасы турында, теге YouTube турында түгел. Әйе, аңладым. Халык музыкасы, әлбәттә, аларны нәкъ менә шундый айрым Ирланд, бары тик Ирландияга гына хас көйләре бар. Ал нинди уен кораллары ул аларның ул көйләрдә? Аларның күбесе шул флейта инде, tin whistle деген, һәм скрипка, һәм хәзерге вакытта инде гитара, һәм банджо, һәм башка уен кораллары. Ә гомумән менә иң мөһимнәре ул tin whistle һәм скрипка, һәм тагы аларның ирландская волынка бар әле. Исемен оттым мин хәзер. Менә шул бик танылган музыка, һәм минемчә тагын менә шундый фактор бар аларның пабны культура, име шул пабларда, барларда музыкаларның уйны, теге Святой Патрик көне инде танылган алар сыра ишкән милләт. Димәк, шул гомумән ул сти бара, минемчә шул музыка культурасы һәм эшү культурасы һәм менә шул сыра культурасы, Святой Патрик культурасы, менә нишектер менә
бүтін сен болғаты бірге нешіктір келіп шыға шондай зұр музыкал традициясы, хам ғымымен милли традиция. Ирландардың. Хам икінші мен мисал бар Ямайка мәселі, деймі? Хам Ямайкадан да тағын кеңірек ол Афро-Карибин деген Афро-Карибин музыкал традиция. Олар да көбісін ингіліс тілінде жерлейлер. Хам шуңа көрәдір, менімше, шуңа көрә олар бик популяр болғандар Америкада, хам Англияда, хам Канадада. Ләкин Ямайка ол бит көп кіне, хатта музыка гына түгіл, ғымымен стильләріні шығартқан. Мені регги стиль Ямайкадан келі, ска стиль Ямайкадан. Ragtime, калипсо, реггетон. Көп кіне, мені, яңа стиль ойлап шығаралар, нешіктір кішкіне гына отырауда, анда отырып. Анда 3 миллион кіші гіне яши, шол қадар шул кадәр менә шактый яңа стильләрне уйлап чыгаралар һәм яңа музыка язалар да язалар. Һәм бөтен дөньяга ул ишектер тарала. Мин белмим, шундый феномен минемчә. Бу феномен минемчә шушы халыкларның үзләрен җырларын инглизчә җырлауларындандыр. Мөгаен аннары икенче әйбер алар шул инглиз телен үзләрен дәркиләренә кушып, яда трендлар ясаучы халыклар дип әйтсәң дә булар инде. Ниндидер шул дәрәҗәдә. Минемчә шул тилдән бәлки шундый зур йогынты гөл үз телләрендә генә җырласалар, бәлки шул кадәр популяр да булмаслар иде. Әйе, шулайдыр, шулайдыр. Ә менә шул кичкенә локаль телләрдә җырлаган җырлар ул популяр булсалар да, ләкин тиз итеп югалалар. Әйе, мәсәлән, без шундый бер җырны беләбез, Көньяк Кореядан, хәтерләсәң, Gangnam Style дигән. Яисә Финляндиядан теге финская полька име ул булган иде бик популяр Европада. Мин белмим дә. Финская полька ишеткәнең мәшә ул Иван полька. Белмим ишеткән бардыр да ул җырны. Мин бар точно, синең ишеткәнең бар точно мелодиясе. Ләкин ул фин җырл фин телендә. Җыр һәм бер кеше дә бер нәрсә дә аңламый бу җирдә Финляндиядан тыш әлбәттә. Бәлки шул телдер алайса, шуннан да. Телдер, әйе, шул фактордыр минемчә. Безгә, ну, Ямайка бездән ерак. Финляндия да бездән ерак. Име, ләкин безгә якынрак булган милләтләр, алар да үз музыкасын ничектер менә промотировать итәләр әкренләп. Шо, біздің үшін шондай мисал, яйса шондай нендедір эталон болып, мәселен, қазір мінен Монголия бар шондай дәуелі деме, әлбәтті. Ләкін Қытайда бар тағын бір провинция, ол де ішкі Монголия, внутренний Монголия деген бірші. Хәм онда бірнеше монгол группалары қазір бик популяр, хәм олар Қытайда популяр. Демек, Қытай... ғымымен Қытайда яшаген кішілер монгол тілін білмейлер әлбетті. Мені шул монгол группалары Hanggai мәселен, яйса Nine Treasures, Tengger Cavalry, олар мен просто онлайн музыканы тыңлайым өзім, шыма көре мен білем аны. Сен аларына қоян табасынсың? Но мен біраз ненде, мен біраз фрик музыкалый бит, шыма көре. Мен Билли Айлишны тыңламым ешләптір, мені онды нендедір этна. Мәсәлән, гомумән мен этник музыканы яратам, этническая музыка. Сен аларны каян табасынсың, сен нишектер эзлисең аларны? Социаль шерттәләрдә дә күрәм, YouTube-да эзлим берничә кай вакыт, Spotify-да миңа бирә хәзер рекомендация. Spotify-ның алгоритм бик яхшы эшли, кстати. Берничә фрикаватый музыканы тыңлагач, ул тапшыра бара сиңа тагын шундый җырларны, шундый стильдә. Мен Spotify-да Eminem-ны тыңлыйдырым шоқты гына. Мен бір уақытны сен Eminem-ның топ 5% болған тыңлаушыларына кірдің деген ба шында? Шындай ирак. Не келді меға? Хабар Spotify-дан. Мен білмеймін Eminem-ым білән ғұрурландырға ба? Ғұрурландырға әлбәттә юк. Eminem білән, you cannot go wrong with Eminem. Шылай ба? Әйе. Ярый, рәхмәт алайса, мин ни бөтен кешегә ни ашыктан ачык шулай дип әйтәчәкмен. Гомумән, менә, димәк, әйткәнем нәрсә иде, шул монгол телендә җырлаган группалар хәзер Кытайда бик популяр. Хәтта кытайлар, кытай кешеләре монгол телен белмәсәләр дә. Ничектер ул
баритик музыка гына. Менемше. Алар монгол телендә җырлыйлар, көйләре бик матур, әйе. Аннар бәлки ышаштырды, юкмы? Юктыр, юк. Менемше аермасы менә монгол музыка безнең көйләргә менемше охшаган. Татар көйләренә нишектер. Яисә татар гына түгел, менә гомумән төрки халыкларының менә дала даланың музыкаль традициясе имә. Аңладым. Кайдан килде бу феномен, мин белмим. Ничек аңлатырганы, мин белмим. Хәтта шул монгол группалар хәзер мендә, мәсәлән, Америкада һәм Канадада бирәләр концертлар, бик популяр, аларның аудиториялары тулы. Алар ничек, алар нидер фестивальгә киләрме соң алар? Фестивальләргә, Коачелла, менә Лолапалузага киләләр, Ханкай булган иде Коачеллада. Альбертага килгән иде алар 3 ел элек, Монреальга да килгән иде. Димәк, алар бөтен дөньяда гастролировать итәләр хәзер. Һәм һәр вакыт бар итек монгол телдә генә җырлыйлар. Димәк, бер кеше дә аларны аңламый. Алар җырларын, но при этом бөтен заллары тулы алар. Димәк, мин әйткәнем шул, әйбер, яхшы мисаллар менә милли этник музыканың дөнья күләмендә мисаллар бар. Ничек алар шулай уңышка килделәр, мин белмим, аңлата алмыйм, ләкин мин беләм менә андый группаларның бар икәнен. Минемчә инде ул ни, Әмир, ул яктан уйласаң, теге шушы төркемнәр, шушы кешеләр ничектер үзләренең шушы этник теге көйләрен, җырларын яраталардыр. Уйлавымча инде шул тематикада иҗат итәләр, һәм инде чыннан да бик яхшы ниндидер сыйфатлы продукт китереп чыгаралардыр менемчә, һәм шуның белән кешеләр аны күреп инде шундый теге дөнья битендә гел бер төрле әйбер белән генә тулган шундый ниндидер яңарышлырак әйберләрне күреп, төрле шул фестивальләр аша ничектер аларны күрсәтеп, шулай итеп дөньяга таныткандан соң, шулай итеп кешеләр тагын да популярлашалар дыр кебек тыйла миңа. Бәлки шул татар эстрадасына шундыйрак формалар кирәк, мәсәлән, шулык мин татарча сөйләшәм акциясе буладыр бит инде апрельдә. Шул акциялар вакытында алар бит гел ниндидер яңа җырчыларны, төркемнәрне табырга тырышалар, эстрадага таныш булмаган шуларны чакырып, татар халкына ничектер танытырга тырышалар инде. Миңа калса шундый фестивальләр бәлки бик мөһимдер музыканы таратыр өчен инде. Аннары икенчедән инде ни иҗат инде ул, алай да, әмма кайбер кешеләр өчен бит инде ул барбер акча эшләү формасы да инде. Мин нәрсәдән уйлыйдырым әле, теге Альберт Нурминский феноменын. Ни Балташ районыннан килеп чыккан егет, теге Нурма авылыннан инде. Шуның өчен бит ул Нурминский. Аның әйе. Әмма нәрсә әйтеп китәсе килгәне, ул бит җырлый башлаган чакта теге аның шактый гына татарча җырлары бар инде. Мин аның бары тик татар җырларын гына беләм. Хәзер ул тулайым рус җырларына күчте. Һәм ул шул рус телендә рэп укып, төрле Россия шәһәрләре буенча концертлар куеп, ничектер үзенең аудиториясе ортада-орта. Шулык Spotify-да карасаң, аның җырларын теге 500 меңнәп кеше тыңлый. Шундый популяр җырлар да бар. Кеше үзенең ниндидер нишасын тапты. Һәм татар телендә җырламый диярлек. Минемчә әле шундый әйберсе дә бар. Иҗат иткәндә барбер син ниндидер крем турында да уйларга тиеш. Кебек бит инде, әйме? Иҗат ул яхшы әйбер, әмма ашысы да килә дигән кебек. Шуның белән минемчә эстрада дагы кешеләр шул яктан да фикер йөртәләрдер минемчә. Инде ниндидер урнашкан кагыйдәләр булган базар булгач, алар шул кагыйдәләр буенча гына атлап барырга тырышалар дыр кебек. Чөнки сөт бирә торган сыерны нишләтәсең инде, дальше шулай итеп савып торасың бит инде, шулай бит. Алар шул минемчә шул кагыйдәләргә буйсынып инде ничектер шулай алга таба баралардыр кебек тыйла миңа. Һәм әле шунлыктан аларга каршы ничектер ниндидер сүз дә әйтергә авыр кебек, чөнки тыңлаучыларда булгач, бәлки уйлап куясың теге шулай булырга тиештер дә кебек. Әмма шул ук моментта икенче фикер дә килә башка. Тыңлаучылары бар да, әмма ул теге бәлки тыңлаучылар башка төрле җырларына тыңлап бетермиләрдер. Һәм шунда инде уйлап куясың, бәлки бу ничектер шул башка төрлеше җырлаучыларны җиткерергә кирәк тамашачыларга. Һәм шуннан килеп туа инде фикеребез, бәлки ул ниндидер яңгырашлы җырчыларны тамашачыларга җиткерер өчен, бәлки аларга телевидение командамы, радио гамы ротацияга керүне җайлаштырырга керү каналлары булсын әйе.
ғауды кішілерге социалифтлар бұлған кібік, мұндай ғауды жүршіларға дәніндер шындай механизмнар бұлдырға керектір бәлікі. Білмейм, сен өзің неше көлесің ол тұрды? Әйе, әлбәтте келешем. Ашындай мүмкіндіктер бұлырға тиеш. Яңға артистлар үшін, айыруша әміне, яш артистлар үшін, аларының бірінде де маркетинг, яйса көп ақша, шындай ұсулары ең бет промотировать үшін, деймі? Аларға менімше. Әлбәтте, мен де Марат да музыкал критиклар да түгіл. Бірінде де музыкантлар, яйса профессионал... Әйе, біз ол не, тігі кухняны дилер бет әлі? Әйе. Біле бетірмей бізді әншек тішіленігенін? Әйе, ләкін мен сенің білен келешен, менімше мені яш артистлар недейдір яңа жанр, яйса недейдір яңа музыкын язған артистларға көбірек мүмкінліклер радиода хам, телевиденияда хам, недейдір бәлкі дәулет сайтларына да білмейм. Олардың шындай мүмкіндіктері болырға тиеш, менімше, көбірек, қазірге қарағанда. Әйе, хәм ол не, ол шынан да нендер кертелер бар кібік тұйыла меңа ол яқыларды дәрсіңгін айтқанда, шынке мені көптен түгілігін әбет Тотар эстрадасында барс рекордс білән нендер аңлашылмаушанлық келіп шыққан янда қайсы бір жыршыларының. Мен қалса ол нәрседе шындайырақ қоршылықлар нендейдер бар кібік, нендейдер қағидалар деп айтамысың. Шул қағидалар юққа шығарып, ашық базар, открытый рынок кібік ясасаң. Менімше музыкаға тәргеш болар еді, шы яңаша жыршыларға енді. Ғымымен музыка көп тәрлі болса, аны таланың кіші табылыр менімше. Бұ бит нешіктір, тіге емірқа білін тауық проблемасы, еме? Әйе. Яңа музыка жоқ, шынке кіші оны тыңламай, а кіші оны тыңламай, шынке яңа музыка жоқ. Достар, сіздің өз фикірлеріңіз болса, сен қарышын аралашығыз, бізге язығыз комментларыңыз, демек, айткенімше, біздің бар Facebook-та группа, Имеш-Мимеш деген группа, хәм тағын сіз Podbean хостингда да сіздің комментларыңызды қалдыра аласыз. Хәм ғымымен менға, яйса Маратқа, Фейсбукқа мені біздің битлерімізге коммент яза аласыз. Бізге, менім үшін бек қызық мені сізнің фикерлеріңіз, біздің музыка нендей хәлді, хәм қая бара, хәм нешік адым мені дүния көлеміне шығарырға, мені шынды менім. Сізге сұрау, достлар. Хәм мен зарайын айтам, мен өзім жауапны білмейм. Мында, there is no wrong answer. Әйе, шының бірін біз бітіреміз бүгінге. Достлар, сау болыңыз. Бар тамашаларға рахмет, сау болыңыз, достлар.